Бұдан бұлай еңбек нарығының сұранысына сай мамандар даярланады. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында білім және ғылым министрі Күләш Шамшидинова айтты. Осы ретте техникалық кәсіптік білім берудің үлесін дамытуға басымдық беріледі. Ал сапалы кадр даярлауда дуалды оқыту жүйесіне екпін қойылмақ. Себебі елімізде теорияны өндіріспен ұштастыра оқыған тәлімгерлердің үлесі небәрі 19,8%. Жас маман бірден жұмысқа тұрып кете алмауы да сондықтан. Тәжірибесі жоқ маман жұмыс берушіге қажет емес, ал дуалды оқытудың ілгерілеуін практиканы ұйымдастырудағы кәсіпорын шығынының өтелмеуі, оқушылардың қауіпсіздігі үшін жауапкершілікті қамтамасыз ету мәселелері тежеп отыр. Түйткілді мәселелерді шешу үшін Күләш Шамшидинова бірқатар ұсыныс айтты. Дуалды оқытуға қатысатын кәсіпорындардың шығындарын өтеуді ұсынамыз. Сонымен қатар, барлық студенттерге қауіпсіздік техникасы мен өнеркәсіптік қауіпсіздік курстарын ұйымдастырумен қатар, олардың өндіріс талабына сай сынақ тапсырып, кәсіпорындарда практикадан өтуге рұқсат алуында қамтамасыз етуіміз қажет. Өнеркәсіпті ынталандырудың басқа жолдары да қарастырылуы маңызды. Осы орайда біз алтын сапа шарасында дуалды оқыту жүйесін енгізген үздік кәсіпорын, үздік тәлімгер және техникалық кадрларды дайындайтын үздік колледж номинацияларын қарастыруды ұсынамыз.